тікелей эфирде информбюро. Ақтөбеде салынып жатқан үйінің қақ ортасынан газ құбыры тартылған тұрғын қайда барып кімнен көмек сұрарын білмей отыр. Баян Ешімова жер телімін бөліп берген әкімдіктегілер газ құбырының үстінен үй салуға қалай рұқсат берген түсінбейді. Өйткені тұрғынның қолында заңды түрде жердің құжаты да, қаланың бас сәулетшісінің өзі бекітіп берген үйінің құрылыс жоспары да бар екен. Ал қалалық жер қатынастары бөлімі болса, тұрғынға өздері бекітіп берген жерде газ құбырының бар екенін өздері де білмейтін болып шықты. Жер кезегін 12 жыл күткен Баян Ешімова енді мемлекеттен алған жерге дұрыстап үйімізді де сала алмай отырмыз дейді. Сөзінше 4 емес 6 бұрышты телімге қазық қақтырғанда әкімдік газ желісі алынады деп уәде етіпті. Алайда үйдің үстінен тартылған құбыр сол күйі тұр. Мына жерді атап атты ғой, сол кезде мен айттым, мынау деген үйдің ішіне түседі ғой ертең деп едім. Ол айтты, бұныкі дұрыс емес деді, бұлардікі салған деді, ертең күні алып тастайды деді, сала беріңіз деді. Райгаздың адамдары біз білмейміз, бұны акимат жүргізді дейді. Үйдің ортасынан алып барып көрші үйге қосқан. Ал әкімдіктегілер жеке үй құрылысына деп өздері берген жердің үстінен осыдан 8 жыл бұрын газ желісін жүргізгендерін ұмытып кетсе керек, қазір білмедік деп ақталып отыр. Сөздерінше тұрғынға жер 2017 жылы берілген, ал елді мекенге газ құбыры 2011 жылы тартылған. Алайда сол кезде жүргізілген газ желісі көшенің бойымен емес, халыққа бөлінген жердің үстінен қалай тартылып кеткенін әкімдіктегілердің өздері түсінбей отыр. Газопровод барын жоғынан білген жоқпыз. Қазір құрылыс бөлімімен подрядный организациямен сөйлесіп отырмыз. Жақында сол жаққа басын ашып, подрядный организациямен сол газопроводты ауыстыруға мәселені көтереміз. Әкімдіктегілер тұрғынның мәселесін осы аптада шешіп береміз деп уәде етіп отыр. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.